Әуесқой спортшыларымыз карантин кезінде өздерінің сүйікті спорт түрлерінен шамалы алыстап қалғаны рас. Әйтеуір амалдап онлайн жарыстар өткізуге де дағдыландық. Соның бірі қараша айының алғашқы күнінде 10-шы орта мектептің стадионында ұйымдастырылды. Әрбір қатысушы берілген тапсырманы жеке орындады. Жас аралығына қарай белгіленген 30-60-100 метр қашықтықты жүгіріп шықты. Сонымен қатар граната лақтырды. Ер азаматтар үшін оның салмағы 700 грамм болса, әйелдерге арналған граната салмағы 500 грамм. Жарыстың мақсаты жеңіл атлетиканы көпшілікке тарату, салауатты өмір салтын насихаттау. Оның үстіне қазіргі карантиндік шектеулер салдарынан халықта отырып шаршағаны белгілі. Сондықтан осындай шара жиі ұйымдастырылуы керек сияқты. Жарысқа 50-ден астам адам қатысты. Ер азаматтар, қыз келіншектер жеке-жеке жарысты. Және ол тартысты өтті деуге болады. Бұдан басқа мүмкіндік шектеулі жандар да қатысты. Олардың өздері де түрлі санатқа бөлініп жарысқа түскен. Яғни зағиптар бөлек, құлағында мүкістері бар адамдар бөлек және тірек қимыл аппараттары зақымдалғандар бөлек жарысты. Время фиксировалось. Жарысқа қатысушылардың жүгірген уақыты секундомермен саналып жазылып отырды. Бір жас санаты аяқталды ма, бірден жеңімпаз бен жүлдегерді анықтадық. Ал граната лақтыруға кім алысқа лақтырды, солар жеңімпаз атанды. Қатысушылар арасында WhatsApp топ құрғанбыз. Сонда жарыстардың нәтижесін жарияладық. Сосын жеңімпаз бен жүлдегерлер өз наградаларын алып кетті. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер қысқа қашықтыққа жүгіруде және граната лақтыруда қатысушылардың жас аралықтарына қарай анықталды. Сонымен қатар алғашқы үштікке іліккендер мүмкіндігі шектеулі жандар арасында жеке марапатталды.